Қостанай облысының жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі бюроның қызметкері пара алу кезінде ұсталды. Асқар Жаналинов жемқорлыққа жол берген үшін күдікті деп табылуда. Ол өз әріптестерінің жіберген хабарламасы бойынша 2 айға қамауға алынды. Қылмыстық кодекстің 366 бабына сәйкес оның мүлкі тәркіленіп, мемлекеттік лауазымдарды иелену құқығынан өмір бойына айырылады. Сондай-ақ алғаны пара сомасынан 60 есе мөлшерінде айыппұл салынады немесе 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылады.